бүгін сенің өтетін бірінші лекциямыз педагогика психология пәні хақында қысқаша түсіндіріп өтеміз. Педагогика психология пәні қазіргі бір актуал пәндердің бірі саналады. Бұның рауажануы біз бөліп өтеміз. Педагогика психология деп берген себебі екі ілім бір-бірімен тығыз байланысты. Себебі біз педагогикада балаға тәлім тәрбие бермесін алдын оның психикасын білуіміз керек, психологиясын. Ал енді психология деген не зат? Психология деген пәніміз бұл психо сөзі рух, жан деген нәрсе алады. Оны біз кәлима. Психологияны және инсанның рухиятын үйренуші пән саналады. Бұның тарихы ілім болып зерттелуі Эйвер тарихынан бұрын 550 жыл бізге осы екенде ілім ретінде үйретілген, бірақ дегенмен бұл пән философия ілімінің құрамында еді. Біздің иранды шекенге 6-шы hamda 9-шы асырлар davomida философия ілімінің құрамында болды. Не үшін философия ілімінің құрамында болды? Себебі ол дәуірде ілім бұндай дәрежеде рауажданбаған еді. Нәтижесінде адамдар өздерінің пікірлері хақында, ойлары хақында түрлі ой пікірлерге барып отырды. Яғни рух жаны хақында өздерінше түсінікке ие болды. Мысалы, табиғатта болатын құбылыстар, табиғатта болатын жер сілкінулер, яки таудың көшуі, су тасқынлары себебі адамдар оны табиғаттың бізге ашуы келді, ямаса қаһары келді деген ойларменен аквариялықтың қорапла түсуінен олардың рухияты жаны барып түсінбейді. Нәтижеде философияның құрамында рауажанып бірінші мәрте рух жаны хақында ілім пайда болды. Рух жаны хақында. Яғни бұл дәуірде басында бірақ ілметтика жоқ еді, одан кейінгі әсір дәуір біздің Иран шекенгі 9-шы hamda біздердің жасап жатқан әсірге тұрды. Не үшін бұнда ұзақ уақытты ой шамат деген сұрау пайда болады? Себебі бұл жерде жәйбек пәндері мен медицина ілімінің арасында бәсеке пайда болды. Бұл бәсекеде жәйбек пәндер айтады, бізге психология пәні туғыдан тұрып бізге тиесілі. Себебі инсанда жүзеге келетін психикалық кеселіктерді біздер анализдейміз. Яғни инсан жәйбекте жасайтын субъект екен, жәйбекте жүзеге келетін қандай инсанның басынан өткеретін біз бәрімізге белгілі стресс, депрессия жағдайлары жәйбек арқылы алынады denilеді. Яғни инсан шахстар ара бір-бірінің мәселелер арасында инсандардың болатын психикалық өзгешеліктер деп айтады. Ал медицина ілімі айтады, біздер ол кеселіктерді емдейміз. Психиатрлар бар, мысалы, білетілеріміз. Яғни инсан жәйбеттен айырмайтын деген, ол жәйбеттен айырма субъект деген, жәйбеттің өзгеруіне қандай инсан жәйбетсіз болмас екен, бұл пәнім жәйбеттің қандай қатарына кіре алады психология пәні. Бір жағынан медицина ілімінің құрамына кіре алады екен. Енді сол екеуінің бәсекесі психология ілімі біз үйренуімізде текардан инсанның бас миын үйренеміз. Бас миды бірақ екіге бөліп бас миды екіге бөліп үйренуімізде кең темаларымыз да бар. Біздің инсандардың информация алмасу өзгешелігі деген тема бар. Бұл жерде инсандардың бас миын екіге бөліп тұрып, шей ярымшалар hamda 10 ярымшалар деп бөлеміз инсандар. Бірақ инсанның бас функциясы атқаратын вазифалар оны үйренуіне зиян. Шей ярымшалар инсанның логикалық ойлау қабілеті, яғни шей ярымшалар арқылы инсан логикалық ойлайды, анализдейді, ал 10 ярымшалар арқылы инсан қиял сүреді, фантазия үйретеді, қысқаша айтқанда да. Кең сөйлетіп енді инсанда біз білеміз бәріміз айымы дәуірде сол бәсеке болған инсанның ләззат басқарады, дене ма, ми ма деген соң. Аз онда бәсеке жоқ, бәріміз білеміз инсанды басқаратын ми екен. Инсанның бас миіндегі біздің психикамыздағы қабілеті отырған әрқандай информация миымызде жайғасады. Яғни бас миде біз харакетке келтіруіміздегі миымыздың денеміздің белгілі бір бөлігін харакетке келтіру үшін ми импульстар арқылы денеге информация жібереді. Мысалы, сол оң қолым арқылы телефонды алмақшы. Менің импульстар арқылы менің нерв тамырларыма, яғни ұзын нерв тамырларыма импульс жіберді. Сол импульстар арқылы ол мен бармағымда кіші нерв тамырларына барып, менің қолымды харекетке келтірді. Көрдіңіз бе? Яғни инсанның қандай болса қатты харекетін басқаратын зат, бұл зат не екен? Бұл зат инсанның нерв системасы, яғни ми арқылы басқарылатын екен. Яғни бұл жерде айтуымызға бір орынды жер бар. Бұл психология ілімінің шарты түрлері, психология ілімінің кеңінен жай рауажануына өзінің үлесін қосқан Павлов есепталады. Павлов бұл итті сынап өткереді иттен. Итті бір қараңтамға қамап қояды, қараңтамға. Күнде бірдей уақытта итке ауқат беріп отырады. Яғни итке ауқат бермесінен алдын ол светті жағады, яғни шырақты жағады. Сол уақытта иттің миіне не келеді? Сигнал келеді. Яғни маған ауқат бере жақ деп. Нәтижеде
иттен ауыз сұйықтылығы hamda асқазанда асқындырушы кислоталар бөлініп шығады иттің өзінде да. Ama олар тұз қояды, тексерсе иттің өзінде сондай свет жанғаннан ит сразу білді, яғни маған ауқат алып келе жатыр. Мысалы біздер бір аш болған уақытымызда аузымыздан асқындырушы сұйықтылықтар бөлініп шығады ғой, асқазанымыз құрылап бастайды, асқындырушы кислоталар бөлініп шығады. Нәтижеде ит бірінші болып информация қабыл етіп алды. Бұны біз көруіміз мүмкін. Мысалы, талғалы жастар бәрімізге үйреніп кеткен әдет бар. Мысалы, сыртта жүреміз, зылып дауыс естісек, қоңырау дауыс естісек, бәрі сабық басталғанын білеміз, бұл бізге бірінші сигнал системасы. Яғни бірінші сигнал системасын ашып берді. Одан кейін бұны Сеченов рауажандырды. Сеченов рауажандырғанда бұны инстинктілер дәрежесіне алып шықты. Яғни бұны екіге бөлді шартлы hamda шартсыз рефлекслерді. Шартлы рефлекс дегеніміз бұл тума. Шартсыз дегеніміз. Ал шартлы дегеніміз ондай тума емес. Яғни аттылған. Итте болса бір затқа біз үйреніп қаламыз. Нәтижесінде қаламыз, сол затқа әдіктеліп кетеміз инсанның өзі да. Мысалы, азамат бейтарес кетесіз, бір қосықты қайта айта берсеңіз, ол сізді рефлекс дәрежесіне кетіп қалады. Сіз болта іздеп отырмайсыз. Яғни сіз соны қойып кетіп бір 5-6 ай давамында сол қосықты атқармай кетсеңіз, сіз кейінге қаласыз қайта атқаратын уақытта болта іздеп қаласыз. Нәтижеде ол үйреніп кетілген жағдай сіздегі ол рефлекс дәреже. Ал енді кейінgisinde инстинктілер деген түсінік келеді. Инстинктілер дегеніміз бұл психология пәнінің бір принципі деген сақтасақ болады. Біз бұл жерде хайуан менен инсанды бір-бірін салыстырып болмайды деген сөз. Не үшін салыстырып болмайды? Себебі hamemizde instinkt бар. Hamemizde. Мысалы біздердің дүниеге келгеніміздегі бірінші инстинктіміз қандай? Жылау инстинктіміз. Солай ма? Жылау инстинктіміз. Жылау керек ма? Иә, мысалы жылау келмейді. Hamemizде жылап болмайды. Біз айттық, жылау арқылы не ғана? Бала ана қарнына келген кислород арқылы демалады бала. Ол сыртқы орталыққа шыққаннан кейін сырттан не алу керек? Кислород алу керек. Кислород аяқ десе өкпесіндегі перде жолы жабылып қалады. Нәтижеде шпагерлер оның жан басына ұрады. Не үшін? Бала жыласын деген мақсатта жылағанда өкпесіне перде жыртылып қалады. Сол уақытта ол кислород алынады. Егер сіз баланы ұрмайтын болса, бала нақып болып қалуы мүмкін да. Енді баламыз біз hamle суға уақытта не қыламыз? Сүт безден дейміз, азықтанамыз. Ешкім бізге үйретпейді, соны ертең сенің қарның тояды деп үйретпейді. Яғни ол біздердің азықтану инстинктіміз. Біз енді басқа бір орталыққа әкеліп қалатын болсақ, біз не қыламыз? Қарнымыздың тою үшін, азықтануымыз үшін біз не қыламыз? Азық сатылар тауып жейміз. Мысалы, Индияда табылған амала-камала деген қасқырдың түрі бар. Оған жасаған бөбек уақытын тастап кеткен солардың қасқырлары ұқсап жүрегі әрекет етеді. Олар азықтанған оларға жасау үшін күрескен да. Одан кейінгі мысалы нәрестені алатын болсақ, біздің қол пәнжелерімізге бармақ тұратын болсақ не қылады? Қысамыз. Бірақ ол уақытынша ұмытып кететін зат та. Екі аяғымызды ұстап тұрып итеретін болса, яғни бала не қылады? Қарсы реакция көрсетеді, біздерді ағатын ысырады. Яғни бұл глубинский инстинкт. Қол ұстау бабанский инстинкт. Қарап бізде инстинкт бар. Нәсілдік инстинктіміз бар. Бізге нәсіл қалдыруды ешкім үйретпейді. Біз білеміз нәсілді қайтып қалдыру керек екенін. Яғни нәсіл қалдырамыз, нәсілімізге қамқорлық етеміз. Одан кейін ол ар жағында нәсілдерімізге ақылдарымызға қамқорлық етеміз. Нәсілге қамқорлық инстинктіміз бар. Қорғану инстинктіміз бар. Тиканда сол үш инстинкт. Яғни азықтандыру, нәсіл қалдыру, қорғану. Қорғану инстинкт болғанда сіз білесіз заттың қомыл екенлігін. Мысалы, тауда шығып жүрді деп ойлайық. Мысалы, тауда құлап түспеу үшін ол не қылады? Hazırda asıl жүреді мысалы. Яғни ол біледі, жарақат алса бірінші рет ауыретінін біледі, я болмаса нақ болып қалуын біледі да. Бұл біздің инстинкт жасап қалуымыз үшін керек. Яғни ауыржанымызды жасау үшін бұл қорғану инстинкті бәрі бізде бар бұл инстинкт та. Енді мысалы хайуан түрлеріне алып қарайтын болсақ инстинктлерді хайуан түрлеріне алатын болсақ, мысалы біздерге бәрімізге белгілі жорға толақ құсы, құсық құсы. Қарпастан Республикасы және үстіртте hamle қақтыш жасады. Мойнақта hamle үстіртте hamle Африка материгінен жасатын құс болды. Бұл құс арабылар бізге қатты қызығы сол құс үшін келеді. Себебі не үшін? Бұның инстинкті үшін. Бұда сонда әжайып инстинкт бар. Яғни ананың балаға болған инстинкті бар. Бұл инстинкт қайт тәрбиеленеді. Бұл инстинкт тәрбиеленуінде бұл жорға толақ деген құс өзінің талапаларын қанатын астына алып жатады. Сыртта қандай да бір қауіп пайда болатын болса, талапаларын қашып жүреді. Ал өзі жарақат алғанға нақып болған ұқсап жатады. Жыртқышқанның соң жақындап келген уақытта ол ұшып қашып кетіп қалады. Яғни қарай, ол перзентін қорғап жатыр ол. Аналық инстинкті өзінің. Мысалы кеше Түркияда болған сол мына құсты көретін болсақ, өзінің талапаларын қойып бара жатқан уақытта тастап кетпеген. Сонша от жанып жатыпты, толғай жанып жатыпты, ондайға бірақ баласын тастап кетпеген. Бұған инстинкт.
ал қорғаған баласы қорғаған құстарды көрсек болады, асыққан инстинктін көрсек болады, сол бір басқа жерлерде қонып өту инстинктілерін көрсек болады олардың өздерінде да, яғни ыссы жерден суық жерден ыссы жерде дейтін құстар бар. Енді бұл инстинктілер мысалы айта берсек жүдә көп. Мысалы шөл тасбақасы қандай? Теңіз тасбақасы мәйітіне жанып шыққан уақытта қай қарап жүреді теңіз тасбақасы? Суға. Не үшін? Себебі ол теңіз тасбақасын біледі өзін. Ол неге тоғайдың ішіне құрғақшылыққа кетіп қалған жоқ? Себебі су тасбақасын біледі өзін. Кейбіреулер бар, баласы болса да анасы қалтасына кіріп кетуі бар баланың өзінде. Мысалы страустарды білеміз біз. Страустардың инстинкті сонда әжайып екен. Өрді страус өзінің еркегі, яғни қоразды қара дегенде болады. Ал мәкені осында күліренеңді болады. Күліренең бір маскировка. Яғни шөлістарда өзі жасайды, шөлі зонада жүрген уақытта оны сыртқы орталықтағы басқа хайуанға көріп қалмау үшін күндіз күні мәкені қорықпас жатады. Мәкені көзге тасталмайды да ол. Ал түнде болатын болса, оның қоразы қорықпасы қара реңді болған үшін. Ал бір-біріне ойласпайды олар, сен тор, сен шашамын ау деп мысалы, ол неға бұлар инстинкт, біз оған қарап тұрып, ол қандай дәрежедегі ақылы жануар деп айта алмаймыз оны. Себебі бұл инстинкт бұлардың өздеріндегі да. Мысалы, Аквая кукуша деген балық бар, сол балық ұрғашысы мәйектерін қойып кетеді. Оның ішінде өзі спермасы шашады, шашқан уақытында сол мәйектен бала жетілісіп шығамын дегешкен, қорықтан бала жетілісіп шығамын дегешкен, сол еркегі қақалына соққан ұясының атырапын айланып жүреді. Яғни нәсілге қамқор болды да. Енді осылар ол нәсілге қарап тұрып айта берсек жүдә көп, олардың инстинкттері, бұлардың үстінен жүрістерінің бәрінде сол сүтпен азықтану инстинкті бар, хайуанлардың дерлік барлығында инстинкттері бар, себебі нәсілге болады, қамқорлық инстинкті, қорғану инстинкті болмайтын болса, азықтану инстинкті болмаса, ол нарқы болып кеткен болады деп отырдың өзі да. Бірақ болса дегенмен сонау пайда болуы мүмкін. Әрбір нысандарда жоқ деп айтамыз. Инстинкт мысалы баласын сап жеп жатқандар бар, аналар бар, бір жаман ақылеттерге алып келіп жатқандар бар мысалы. Ол инстинкті қандай деп айтуымыз мүмкін. Бірақ өрт осамызда болады, ол саналы түрде істеліп жатыр. Себебі бізде сана бар, үшінші дәрежеде бауыржандар, оған себеп бар. Оны асыра алмауы мүмкін, яки бір басқаша бір жағымсыз себептер бойынша ол баланы соны сап жүруі мүмкін да. Ол бізде де себебі интеллектуалдық дәреже иеміз, ақылға иеміз, интеллект дәрежесіне ие болған үшін нысанға деген инстинктілерін басып тұруы мүмкін нысанның өзінде да. Енді берді болса инстинктілерді және еркектік аталы инстинкті деген болады, бірақ ол аталық инстинкті пайда еттіріледі, яғни сол менің перзентім, сол менің нәсілім, мен оған қамқорлық етемін деп та. Ал енді дегенмен болса хайуандардың айрым түрлері бар, дұрыс, оларда ақылдық дәреже бар, бірақ инсандардың интеллект дәрежесінде емес, біздерде емес. Мысалы шимпанзе хайуанын көреді, бір сөз қайда жүр? Мысалы сол шимпанзе әйнексіндіріп жатыр. Шимпанзенің дерлік әйнектен істелінген қорғалған зоопарктерде сақталған имканиеті жоқ екен ол. Не үшін? Себебі ақылы бар екен оның белгілі дәрежеде. Ол не қаткен? Сол тасты алып әйнек сындырып жатыпты ол. Яғни мен соны ұрсам әйнек сындырып хайуан қашып кетер ме өрден деп ойлап жатыпты да. Қарай, белгілі дәрежеде ақылдық дәреже бар бұда. Ол не қаты? Теректің ішіндегі құртларды алу үшін шөптен пайдаланады, шөпті қылып соны алады, бір үстін тазалайды оларында. Итлерде де бар команда үйренеді мысалы. Яғни итлерді өткенде айтып бергенсек, итлер жаңағыдай затты алып жатқан уақытында бөшті арқамен тартып жатқан уақытта күтіп тұрғандай. Не үшін? Себебі біледі, оның таусылуын біледі деп айтты. Дельфиндерде бар информация алмасу, су хайуандардың өздерінде де бар. Яғни бұл жерде болса хайуанлардың айрым түрлерінде сол инсандарға жақын болуы, сол қандай да бір басқалардан қарсылығы құтылуында ақылдық дәрежесі етуі мүмкін, бірақ ол һәммесі тән емес. Егер һәммесінде болғанда, һәммесі ақылдық дәреже болғанда біз ақыл ретінде бұл инстинкттер, яғни хайуанның өзін қорғайды, хайуанның азықтану үшін ақылын істетеді олар. Яғни хайуанның өзін нәсілден қамқорлық етеді, біз оған қарап тұрып, ана инсан ондай емес, айрым инсандар ондай емес, хайуандардан да деп айта алмаймыз. Себебі бізде не зат бар? Бізде интеллект дәрежесі бар, ойлау қабілеті бар. Біз бір затты бұзып, сол затты орнына әкеліп қоя аламыз. Шимпанзе қандай дәрежеде болсын, ол неғады әкеліп қоя алмайды. Әкеліп қоя алмайды ол шимпанзе. Енді бұл психология әлемінің алға жану кезде сіздің қысқаша педагогика әлемі ақылы танысамыз. Педагогика деген зат.
Pedagogika ilmi tikani saluvchilari Kamenskiy hisoblanadi. Pedagogika ilmi. Onu Russo da var, onun tiziminde Jean-Jacques Russo da var, үлесін қосқан өзінің. Pedagogika ilminin rivojlanuvi әлемге Грецияда құл үлесін дәуірде тақылады, ол дәуірде. Енді қарап, pedagogika ilmi siz пайдалы дәуірін мына асыр деп біз айта алмаймыз. Себебі pedagogika әрбір жерде бар. Pedagogika қалай пайда болған? Сол тас дәуірінде алсақ, мысалы тас дәуірді алатын болсақ, ол дәуірде қандай болған? Тастан аң аулау үшін неған? Әмбесі соларды оқтың ізіне, оқ жайдың ұшына ілдіріп болған ауаны. Яғни сол хайуанға жарқат жеткен, сол хайуанды өлтіру үшін. Яғни сол затты аң аулауды біреуге үйреткен ол. Перзенттеріне үйреткен, кейін үлкендеріне үйреткен, мысалы, кейін аулақты үйреткен. Яғни бұл жерде бір зат үйреткен біреуге pedagogika бар деген сөз бар. Топарлас аң аулаған, аңды қайтып аулау керек, шарақты бірге жасаған, қағида қылған қарды өзінің, қауымның өзінің да. Яғни ол ізбезде нәсілден нәсілге өтіп келгеннен кейін нәтижеде бөліп pedagogika бар деген сөз. Бірақ дегенмен болса сол тиканы салушы Kamenskiy сақталады. Яғни кәдімгі рауажануына Kamenskiy сақталады да. Pedagogikaның пайда болуы, пайдос деген сөздің өзі бала жетектеуші құл деген мәні саналады. А енді Грецияда ақсүйектер, яғни затагандар, ақсүйектер дейміз, олар өздерінің перзентлеріне қарау үшін, оларды азықтандыру үшін, оларды бағу үшін, яғни пайдос деген құлдан пайдаланады. Өте уақыт құлдар көп болған. Үйіне шаруашылық жұмыстарына қарасақ, жаңағы үйін қорғайды, оны әртүрлі құлдар жалданады өздері. Бірақ соның ішінде баласы тәрбиесіне құлаш құл болған, ол затты пайдос деп атады. Яғни олар не қылған, сол ақсүйектердің балалары қараған. Бірақ сол қазіргі уақытта оның мәнісі мазмұны жойылған болса. Ал енді бұл екі ілімнің өзінің предметті объекті болады. Ал pedagogika пәнінің объекті не зат? Pedagogika пәнінің объекті деген уақытта көпшілік айдамайды, бала деп айтады. Не үшін бала? Себебі мақсат бар. Мақсат оқыту қабілеті тәрбиелеу. Біз баланы оқытып келеміз, тәрбиелеп келеміз. Яғни болса pedagogika пәнінің объекті инсан болған. Сіз өміріңіздің дауымды оқисыз. Сіз өміріңіздің дауымды тәрбие аласыз. 80 жасқа келеді, сіз не қыласыз? Өз-өзіңізді тәрбиелайсыз. Не заттан қате екенін түсінесіз. Мысалы, сіз оқуды давам етесіз бәрі. Ілім үйреніп давам етесіз, өнер үйреніп давам етесіз, яғни сіз pedagogикадан жырақасып кетпейсіз. Азырдың өзінде не қыласыз? Сіз бала емес, жас үлкен инсансыз, бірақ сол pedagogиканың белгілі дәрежеде мақсатына сіз жауап бере аласыз. Яғни объекті инсан деп айтсақ, біз қателеспеген боламыз да. Бала деп емес та. Ал психология десек, психология жәйметтегі инсан сатылады, субъекті сатылады. Психологияны. Тасыр ететін объектіміз да. Ал енді предметлеріне зат. Предметлер енді pedagogиканың өзі екіге бөлінеді. Pedagogиканың өзі екіге бөлінеді, тәлім тәрбие болып бөлінеді да. Яғни тәлім оқыту, һәм тәрбие оқыту екіге бөлінеді. Енді бұл жердегі біз сол екі жөнесіне қарап тұрып біз предмет қабылдаймыз. Мысалы, аңбай оның предметі. Ал оқытуда не керек? Кітап керек, дәптер керек, ручка керек, проект керек, хамизат оқытудың ішінде не зат кетсе, хамизат объект болып кетеді. Мысалы, тәрбие не керек? Минут тәрбиелеп жатсыз. 12 минут тәрбиенің беріп кетпей бәрі предмет болып кетеді біздер үшін. Çünkü предмет ансат. Оның да қайсы тәрбие түрін аласыз, содағы қолданатын заттарымыз бізге предмет, яғни құрал сақталады да. Ал енді инсанның психологиялық көзқарасы, предметті не зат деген уақытта психологиялық көзқарасы инсанның предметі, ол инсанның эмоционалдық жағдайы. Біздің эмоционалдық жағдайымыз, сіздің эмоцияңыз, сіздің сөзіңіз, сіздің әрекетлеріңіз, яғни не зат инсанға тәсір ете алатын болса, инсанға тәсір ететін болса да, сол заттың барлық зат предмет кетеді. Көрдіңіз ба? Сіздің мысалы har қандай бір сөздің өзі инсанның психикасына күшті тәсір етеді. Менің психологиям өзгеріп кетуіне тәсір етуі мүмкін. Арқылай зат, да? Яғни бұл зат предмет болады. Ал енді принцип деген зат бар, яғни қағида, низам denеді да. Қағида, низамда психология пәнінің принципі сәл кеңірек. Бұл жерде аффект жағдай деген зат бар. Біз сол принциптен шығып кетпеуіміз керек. Аффект жағдайдағы принцип дегеніміз, біз мына инсан сол үш жағдайда уақытта инсанға бақай қыла алмаймыз. Инсан қатты қуанған уақытта, қатты қорыққан уақытта. Мысалы, мен қатты қуанып кеткен уақытында, мен өзімдегі гормоналдық өзгерістер себебінен дофамин алуым мүмкін өзімнен, мен не қыламын? Уәде беруім мүмкін. Мысалы, екеуміз азамат базарда лотерея ұтып алдық, сөйтіп мен қатты қуанғанда сізге айтамын, азамат сол пұлдың жартысын сізге беремін деймін. А менің қуанышым үйге барып тарқады. Басқа машиналарым бар екен, азамат айтады, азамат бере алмайтын болды емес сізге.
яғни мен 200 шығара алмайсың. Не үшін? Сен қатты қуанған уақытында мен нормал жағдайда емес, өзімде емес, өзіңде болмайды да инсанда уәде беру. Бұл инсанды 200 айта алмаймыз, принципте. Инсан қатты қорыққан уақытта біз инсанға бақай алмаймыз. Инсан не қылатын уақытта уәде береді. Білесіз тауы, инсан сол жағдайда, ситуацияда шығып кету үшін да. Инсан наркоздан кейінгі жағдайға да инсанға бақай бере алмаймыз. Азат айту мүмкін. Инсан мәс қалында, яғни пиян қалында да инсан қандай екенін айта алмаймыз. Денехан іскерлік деген принцип бар еді. Яғни денехан іскерлік деген принципті өзі инсанды басқаратын білмейді. Жаңа айтқанымыз мысалы оң қолда телефон алды. Сай жатқан телефон. Бас видео импульс кетті, ұзын аксома реклама берді, кіші интеллектке импульс берді, қолын создым, алдым. Ал енді қолын сынып. Рефлекс болған. Қолына әрдайым оң қолына әдет болып кеткен телефонсы ала жаған, бірақ қолын сынған деген импульс обратно яғни қолсын. Енді қараңыз, менің әрекетімді басқарған уақытта рефлекс басқарудан мүмкін, әдет басқарудан мүмкін. Біз бір инсанның әдетіне қарап тұрған оны бақай бере алмаймыз, себебі әдет балада жақын орталығына қарап шығады. Яғни бір инсан ол үйреніп кеткен әдеті, мысалы, мен бала уақытында басқаларды бірге алып келдім. Мен сол басқалардан сөгетпен. Ал бүгін мен жас адамды сөгіп қойдым. Бұл тәрбие көрмеген ақымаққа шығара алмаймыз, ол инсанда әдет қосады. Шаңырақта қандай орталықта өскеніне қарап тұрып, инсанның әдетіне қарап тұрып, біз инсан қандай екенін дей алмаймыз. Себебі ол өткісі өтіп кетуі мүмкін. Ол принципе сақталады, оның психология принципі. Енді бұл мәселемен қайтадан дауам етеміз. Осы бойынша сұрақ бар ма? Енді сұрақ бар, бірақ жаңағы пән бойынша да, сол философия пәні мен психология пәнінің айырмашылығы. Философия пәні мен психология пәнінің айырмашылығы, енді қарай, психология пәні негізінде келіп шығуы философия ілімінен келіп шыққан өзі психология. Себебі көпшілік пәндердің өздері психология ілімінің құрамынан бөлініп шығады. Енді философия ілімі өмірді түсінуге, өмірдің мән мазмұнын түсінуге үйретеді инсанды, яғни ақылы қазақтан тағы уақиядан одан мазмұн шығаруды үйретеді. Ал енді психология пәні сол затлардың инсанға тәсілін үйретеді. Яғни инсанға мысалы сол мән мазмұнда инсанға хадиселер, уақиялар инсанға қандай дәрежеде тәсір етеді инсанға да. Мысалы сіз басыңыздан ұзап кешірдіңіз. Сол нәтижесінде сіздің психологияңызда қандай өзгеріс болды. Ол соны үйрету пәнді. Ол сіздің мән мазмұнын сол уақияның нәтижесінде сондай болды деп мән мазмұнын іздемейді. Оның сізге тәсілін үйретеді. Сізге қандай дәрежеде тәсір етті, оның ақибетін затқа алып келді деген зат үйретеді сізге. И және психология пәні сондай тәсір болған уақытта дұрысын кейін надұрысы шығарып назар дұрыс, назар тәрбиелеп, назар надұрыс. Дегенмен екі ілімнен мысалы деп сап көрсететін зат жоқ. Идеологиялық ілім болды, ілім деп айтсаң болады бір жағынан да. Яғни екі ілім, мысалы мен назарды мынандай қылдым, ақибетте мынандай болды деп көрсете алмайды екеуі да. Сол жағынан бір-бірімен ұқсас тәне сақталады екеуі. Мысалы басқа пәнелерде анық объектті көрсете аламын, мысалы мен тарихта назар мынандай болып жаратылған десек, мысалы көрсете аламын көзіңізге да. Ал енді мен бір затты айтамын, пәнелердің методын тұсында тәсір етеді деп, мен сенің қолыңды исақсақ көрсете алмаймын да. Екеуінің байланысты жерлері сонда екеуінің көп. Қазіргі күнде енді психологтар бар ғой. Соған барған өміріне қандай дәрежеде әсер етеді? Олар әмелиятшы психологтар дәлелдеді да, барғанда дегенде енді қазіргі уақытта олар психологтар саны шектеліп жатыр, психолог сертификат алу керек, өту керек. Себебі қандай психолог қарайтын айтылған сөздің өзі инсан күшті тәсір етіп қалады. Біреулер сол білімсіздігінен, тәжірибесіздігінен инсанға мынау тәсірін тигізіп жүруі мүмкін. Қазір мысалы шарық мысалды айтатын көйіп кетіп қалды, ондай өмірлік әйел адам, еркек адам ондай болды, феминизм арқылы айтатын көйіп кетіп қалды. Ол жақтан олардың пікірі осы. Психологиялық іздетілген зат емес осы. Ал енді жаңа сіз психологпен барамын деп жатсаңыз, инсан дұрыстыға бару керек. Мысалы, сіздің өзіңіздегі психикалық жағдайыңызды анықтауда, сіз өзіңізді жойып алған жағдайыңызда, сіз депрессияға түскен уақытыңызда, сіз стресске түскен уақытыңызда, онда психологқа барып тұрыңыз керек өзіңізді. Яғни сізді психолог және де қандай да бір іс керекте жұмыс процесі сізге мотивтестіруі мүмкін сізді. Яғни сіз бір жұмысқа оқуға деген мотиві сөніп қалып, мотиві тікелеп беруге де психологтың өзінің тәсілін тигізе алады.